Достар, мынау жөн түтетін станок. Бұның басты ерекшелігі 220 мен жұмыс жасай береді. Ескі киімдерді түтіп ұсақтап береді. Алам десеңдер, профилде WhatsApp нөмірге хабарласыңыздар. Және осы сияқты хит тауарларды алдымен көріп, алдымен рекламасын жасап, алдымен ақша тапқыңыз келсе, онда Қытайдың TikTok'ын үйреніп алыңыз. Қытайдың TikTok'ын үйренгіңіз келсе, онда комментарийға бір санын жолдасаңыз болды. Біз өзіміз хабарласамыз.